Хей, бәріңе сәлем, достар! Достар, сіздермен бірге мен бүгін Жасұлан және де менің қасымда Көрші достар, иә, сәлем барлықтарыңа. Достар. Бүгін біз билд батл ойнайтын боламыз. Иә, достар, міне, картасы дайын тұр. Достар, Иә. жазылыңыздар ана. Достар, мен блоктарды алайық. Достар, уақыт таныстырып жібер. 1 минут, 3 минут, 7 минут, а жоқ, 1 минут, 4 минут, 7 минут. Иә, 3 минуттан аралығы. Менің не? Блоктарды алып алайық. Достар, айтпақшы, менде көршінің стилі скині загруз етілмей қалған. Блоктарыңды алып ал сен. Қазір алып алуым керек. Сол сен қолама онда. Иә. Достар, біз, айтпақшы, не соғады деп ойлап отырсаңыздар, біз голем соғатын боламыз, короче. Иә, достар, біз алдын ала жаңа ойладық, не соғатынымыз. Голем соғатын боламыз, достар, біз деген. Достар, өзі голем, бірақ мен қандай болатынын жалпы білмеймін, бірақ сонда да өз ойымнан соғып көретін. То есть вообще големді қарамаймыз, тек последний 7 минуттықта қараймыз, давай ма? Давай, достар. Короче, біз деген қазір големді вообще қарап салмаймыз, тек соңғы 7 минуттықта уақыт көп болғаннан кейін былай големді қасымызға қойып, соған қарап салатын боламыз. Иә, достар, кетті меніңше. Так, достар, микрофонды өшіріп тастадым. Тек мына арасын үштікті қылу керек, өйткені бізге мұрны болады да оның. Так, достар, мен үлгермейтін сияқтымын, 1 минутта ештеңеге үлгермейміз енді. Барынша соғамыз, соғамыз, достар. Достар, ана Майнкрафттың басқа версиясы үйрене салмай жатырмын мен негізі жүріп ше, былай ана версиясына өзім версияма үйреніп қалғанмын ғой негізі. Сол жүріп қиын болып жатыр маған, жүріп тез тез соғу ше. Майнкрафттан любойда тез соғатын едім, білмеймін мынаны. Қазір мына жақтарға шөптер қою керек әлі денесіне ше. Так, мына жаққа басын алдыға шығарамыз. И так, мына жақта мұрны болады, мына жерде екі көзі. Көзі оның қара ма еді, бірдеңе болатын еді, бір жасылдау ма. Так, мына ортасын жауамыз, артын жауамыз. И так, енді кавер қайда? Так, ақ каверді аламыз да, үстін бүйтіп жауып тастай қоямыз, достар, өйткені көп блок кетпес үшін ше. И так, мына жақта мұрнын істеу керек, достар, бізге. Так, болды ма, не, достар? Достар, уақыт болған екен, үлгермей қалдым, достар, ештеңеге. Иә, болды. Так, достар, мына мұрнын салып көрейін, қалай болды деген. Достар, вообще кәдімгі ұйықтамады, достар, мынау. Бір үйрекке ма ұқсап тұр ше, аққуға ма? Бұтына түсіп қалған үйрекке ұқсап кетті, білмеймін. Бір шөбін істеп тұр. Достар, мына ала салайын, достар. Жүр менікіне. Сен бір е, өзі қалыңдығын екі көкті қылып тастағансың ба, ебать, базар. Е, ана шөптермен әдемі декорация қылып, әдемі істепсің да. Е, ана литердің мұрны болмайтын ба еді, по идее, да? Мұрны болатын ма еді? Мен, достар, білмейді екенмін големді ондай қатты. Осындай қылып аузын салып қояйын. Салатын кезде ұмытып қаласың да. Мына екінші уақытқа келейік, центрға кел. Негізі көріп жүрмін ғой, просто ұмытып қалдым қазір. Блоктарды алып алайық, керек блоктарыңды алып ал енді барынша. Так, мыналарды аламыз. Мынандай керек ау деп ойлаймын, достар. И сосын алып болған микрофонды өшірейік, сосын сала берейік сразу. Так, достар, маған осылар жетіп қалады негізі ше. Кеттім, мына жерге соға беремін, достар. Так, бұл Болды ма, жолы өшіре берейін ба? Иә, 4 минут кетті, қойдым. Так, сразу бастаймыз, үлгеретін сияқтымын хотя бы бірдеңеге ше. Так, мына жақтан бүйтіп 4 минуттың ішінде, достар, последнийін да қараймыз, достар, ең соңғысында қарап саламыз големді. Так, төрт блоктан. Так, мына жаққа үшеу, мына жаққа екеу, мына жаққа үшеу, мына жаққа үшеу, болды. И так, мына жақта тағы да бүйтіп онда көбейте салайық бір бірден. Опа, опа. И так, енді оның денесін, бізде несі томпақтау болады иә, достар, по идее. Так, мен қалыңдығын сразу екілікті қылып баса кеттім, достар. Так, енді мен шөптерін сразу бастау керек. И так, енді жерлерін бүйтеміз да, артында шөп болмайтын шығар деп ойлаймын. Енді вообще қарап салған кезде, достар, әдемі шығады деп ойлаймын негізі ше. Үшінші раундта. Так, 4 минут, достар, өзі қазір сразу өтіп кетеді, сол үшін маған тез тез салып тастау керек, әйтпесе деген ұтылып қалуым әбден мүмкін. Бірінші раундта Аслан жеңді. Және де сіздер өздеріңіздің ойларыңызды комментария жазып отырыңыздар, достар, бірінші раунд кім жеңу керек негізінде. Достар, Асланның видеосын өзінің аккаунтынан қарай аласыздар, ол да түсіріп жатыр, айтқан болатын, түсіріп жатқан шығар. Қолын осылай алтылықты қыламыз да, сол осы жетеді. И так, яғни дәл солай шығарамыз. Так, төрт рет, тағы біреу болды. Так, сосын астына қарай ұзартамыз енді. Так, ана жақта неше блок болып еді жаңа? Так, осындай болып па еді жаңа или осындай шығар да? Иә, достар. Так, мен слишком қолы не болып кетті, достар. Так, мен енді басын соғып бастайын, достар. Мынадан былай и былай алды ашып тұрады, мынадан былай, былай, былай и мына мұрны. А, достар, мына бас қисық болып кетті, мына жаққа тағы да қосу керек. И так, мына жағынан сындырып тастаймыз, мынаны алып тастаймыз да. Так, нормально шығып жатыр деп ойлаймын, достар. Астына кітте салып жіберейік біреуін. Мына сындыр. Міне, достар, мұрны осындай болады големнің. И енді көзі осы жерде болады былай. Басы негізі қалыңдау болу керек еді. Ойбай, көзін жасыл шығар да, по идее, достар. Шетелдердің көзіндей емес па, по идее, менің ойымша. Осылай ақ шерстті қоямыз. И осы и бас деген шетелдер сияқты ұзындау болады да, достар, биіктеу болмай ма? Мен големді күнде қарап жүрмін да, билардың бәрінде голем жүреді да. Мен салатын кезде ұмытып қалғанмын ғой, достар. Ана біртүрлі тұр. Қас болатын ба еді, болмайтын ба еді, достар? Бұл вообще қас мынандай декорация салып қояйын, достар. Мындай темір болмайды, темірге не істейтін да, бүкіл денесінде болады ғой. Мындай қылып салып қояйын бір әдемілік ретінде. Қолдарына әр жерге салып тастау керек негізі. Так, идея болып тұр, достар, менде. Короче, мен оның қолына гүл салып қоямын, достар, қазір. Так, гүл и қызыл гүл, мына жаққа сабағы и қызыл бетонмен. Мына жаққа гүлді бүйтеміз да, мына жаққа бүйтеміз, мына жаққа бүйтеміз и ортасын тесеміз да, мынаның ортасына мынандай бірдеңе қоя салайын. Достар, нормально ма, достар, болды емес па да? Голем ғой, таза голем, достар. Мен голем ба? Голем, достар, таза голем ғой. Големнен қай жері кем? Голем, достар. Так, и мына аяғын былай істей салайын да полный. Так, уже бізде 4 минут бітіп қалған шығар да. Шеттерін, қапталдарын істеп жіберейін полный. Уақыт бітті ма, не? Ебать, уақыт бітті дейді, достар. Так, мен сенікіне барамын ғой, жаңа сен келіп пе едің? Иә, достар, мен барамын Асландікіне. Иә, сен кел. Так, биікке ұшып бүйтіп келмеймін ба? Міне, менікін салғаным. Ебать, достар, шөп қоса береді екен сен денесінің бәріне да, шіріп кеткен зомби ұқсап тұр. Е, сол білмеймін, големге ұқсатқан жоқпын өзім. Е, гүлді дәл менікіне қылып істеп қойыпсың ғой да, екеуміздікі гүл, ойымыз бір жерден шығыпты. Жоқ, мен қараған жоқпын вообще, өзім істедім. Жоқ, онда менікіне Бар. менікіне ұстайық. Е, Міне менікі. Сен де гүл қосасың. Сонымен, короче, үшінші неде қараймыз дедік қой, достар. Мына жаққа, короче, мынаның ішіне голем салып алдым, осыдан қарап саламыз, достар. Аяғында осындай не болады екен, бір қоңырлау. Так, мына арасын жүр, достар. Мына жақта бір осындай екілікті болу керек екен. Бізде жаңа мұрны біреу болып қалды да, сол екілікті болу үшін арасына екеуін қалдыру керек. И сразу мына бетонмен бастаймыз, достар. Аяғын үлкейтейік, достар, аяғы үлкен болады негізі, достар. Аслан деген бар ғой, бетонмен салып жатыр да големді. Голем негізі железомен істемей ма да, менің ойымша? Так, қарап аламыз да. Так, осылай сразу салып тастаймыз. Мынадағыдан да басқа екен ғой, достар, голем дегенше. Үстін бүйтіп жібереміз. И так, ана денесі былай арықтау болып кеткен да, сосын томпаяды. Големдер өзі сондай ма еді? Мен деген полный чистый квадрат қылып салып жіберіппін ғой бұрынғыларында, төрт жағы квадрат. Так, мынаның ортасын жумай қойсақ та болады негізі, достар. Полный жасап тастай берейін. И так, мына болды, осы болып қалар. И денесі қалай кеткен? Ай, қара голем. Так, төрт бұрыш та жоқ, тік төрт бұрыш екен. Жоқ, ұқсап жатыр ма? Голем болып жатыр, достар. Големді осылай істейміз да. Так, жерін бүйтеміз, бүйтеміз. Жаңағы жаққа нешеу кетті? Үшеу кетті ма, екеу кетті ма? Осылай ғой да, үшеу екен. Так, и сосын мына орталарын бүйтіп істей қоямыз, оның түк несі жоқ. И мынаны көтереміз, достар. Енді қатты көтермей ақ, томпақтау болу керек, себебі міне осы жетіп қалар, достар. И мына биік болып кетті ма, достар? Мына дрищ болып қалды сияқты, достар, менікше. Е, нормально, достар, голем ғой әйтеуір. Батысы голем ғой, големдікіндей басы, денесі бар. Голем болса болды ғой, достар. Дұрыс қой енді, голем. Әйтеуір зомби емес, житель емес, голем ғой. Осылай сразу істеп тастаймыз енді. Қолдарын істемедім ғой, достар. Мен, достар, мен идея болып тұрса, екі қолын андай аспанға ма ұшырып қоямын да, короче, алдына бір зомби салып қоямын ба, достар. Зомбиді ұшырып, не істеп жатқан деген сияқты. Үлгермей қаламын ба әлде, достар? Уже жарты минут қалды, достар, уже. Так, мынаны сразу не істеп тастаймыз да, достар. Қалай, достар? Тым дрищ болып кеткен сияқты. Нормально, достар. Так, қолы до конца кеткен да, аяғына дейін. И так, мына жерден басын істеп тастаймыз, достар, бірінші деген. Мына жағынан қатты ұзартып керек емес сияқты. Так, осы жетіп қалар. Төрттілік ұзартайын ба? Жоқ, ұрыста керек емес сияқты. Или қоса салайын, достар, енді. Өйткені көзі бір шетте қалып қояды, достар. Мына жағын қосамыз. И былай алға қарай шығарамыз, короче, до конца. И мына жерден бүйтеміз да, жерге мұрнын саламыз. Мындаймен саламыз, достар, мұны. Бүйтеміз де, мына жерін бүйтіп жібереміз. Үштілік нормально шығар. И тағы біреуін мына жаққа бүйтіп қосайын ба? Достар, дым үлкен болып кетті, иә, керек емес. Мына жаққа көзі шерстьпен істейміз да, көзін мынаумен и шерстьпен. Достар, мына көзінің ағы пен ағы көрінбей қалатын сияқты, достар. Кейін оны лукпен ба, бір қара лукпен жауып тастаймын, достар. Әйтпесе біртүрлі болып қалып тұр, достар, маған ұнамай жатыр, достар, негізі өзімнің големім өзіме. Так, бас деген енді биіктеу болады бұның. Деген мынаны бүйтеміз да, тек қолдары қалды емес па, достар? Ана зомбиға үлгерсем, зомбиді да істеп тастаймын. Істеп тастамаймын ба, достар, да? Мынаны былай істейміз, мынаны былай, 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 мынаның бәрін толтырамыз, короче, полный голем, достар. И так, мынаның үстін жауып тастаймыз. Оппа, вот, достар, голем, достар. Достар, бірақ жительге ұқсап қалды да, негізі аппақ жительге, бірақ жительдің аяғы бөлініп тұрмайды. Так, міне, жаңағыдай қара лукты алайын да, бүйтіп көздерінің шетін бүйтіп жауып тастамаймын ба, достар, да? Кішкене болсын, көзі кішкене көрініп тұрсын дегенде қолын бастау керек, достар, бізге. Мына жерлерін қазір декорация салып жіберейін, темір, анау мынауларды. Так, қолын оны бастай берейік, достар. Так, осындай үшеу болады жалпы, аяғы да үшеу болды как раз. И бұл жағында үшеуден қыламыз. Так, былай, былай бастаймыз, мынаны сындырып тастаймыз и мынаны толтырамыз да, алға қарай шығарамыз екі қолына, достар. Хотя бы зомбиға үлгермесем де, екі қолына үлгеріп, достар, уақыт деген аз қалған. Тек екінші екі қолына үлгеріп тастау керек. Әлі шөптер қоймадым, достар, мен дегенше. Мына жолы осы болады, достар, үлкейтіп керек емес, кейін үлгермей қаламыз әйтпесе деген. Осындай қысқа голем болады. Так, үстілерін тез істеп тастаймыз. Екінші қолға үлгеретін сияқтымын, достар, осылай. И сындыр мынаны, мына ғой. И, достар, мына жерге мынандай аяғыныкіндей осындай зат қойып қоймайын ба, достар, да? Кішкене қолы бар екен, көрініп тұрсын да. Достар, мен тек аяғын қарадым да, ары қарай ойдан жіберіп жатырмын ғой, достар. Полный қолым, бәрін, басын ойдан жібердім. Сол үшін ғой мен дрищ болып қалған. Сіз қараңыздар, бірінші раунд Аслан алды, екінші раундта мен алдым, үшінші раундта тоже Аслан алып кетеді деп ойлаймын, достар. Себебі мен қарамай салып жатырмын ғой, кәдімгідей қарап салады, мен оны білемін ғой, көрші, короче. Достар, Асланның аккаунтында күнде айтып жүрмін ғой енді әр видеода, 4 сағат, ой, 4 сағат деппін ғой, 4-5 айдан кейін кино шығады, достар. Сәлем көршінің несіне байланысты, сәлем көршіге, сәлем көршінің көріңіздер, сәлем көрші ғой енді, «Привет, сосед» дегенді білеміз ғой бәріміз. Дәл сонда арнайы бір видео шығады. Енді айтпай ақ қояйын не болатындарын, өздеріңіз тамашалайсыздар, достар. 6 айдан кейін, 6 ай деппін ғой, 5-4 айдан кейін. Шатасатын, достар, өйткені мен деген сіздерге сөйлеймін ба, ана нан соғамын ба деп, достар. Әр жерінен сындырып тастаймыз. И так, мына цветті аламыз да, и былай, былай, и былай дейміз, и ашықтаумен былай істей қоямыз. Так, достар, уақыт болды дейді, достар. Уақыт болған екен, уже 7 минут уже өтіп тастады ма, не? Так, ол менікіне келеді, достар, қазір келе жатыр. Так, так. Қалай, менікі дрищ болып кетті, иә, слишком. Иә, бірақ денесі сәл ұқсаған енді, бірақ андай. Так, сенікі неге тек? Е, достар, мынанікі деген алмай қалған. Е, достар, мынаны қара. Е, оның айтпақшы, көзі қызыл болады екен ғой да. Сен кәдімгі бүкіл жерін шөп салып, әдемі қылып істепсің ғой. Сен кәдімгідей қарап салған сияқтысың ғой. Иә, не, артында тұр ғой. Достар, ода деген, е, қарашы, мә, достар, ода деген қас болады екен ғой. Бәсе, менікі ұқсамай жатқаны, достар, ода големде деген, достар, қара қасы болады екен ғой. Достар, қалып көрейінші, ұқсайды, қараңыздар, достар, міне. Бірақ главный голем емес па да? Главный голем болса болды ғой. Так, сен не, көрдіңіздер ма, достар, кішкене болсын ұқсайды големге. Қасын салып едім, ұқсап кетті. Так, болды. Так, енді, достар, бүгінгі видеода сіздермен бірге мен болған бүгін Жасұлан және де менің қасымда көрші. Иә, достар, бүгінгі видео ұнаған болса, лайк басыңыздар. Сау болыңыздар, достар.